Өңірде карантиндік режим жеңілдетілді. Бүгіннен басты бірқатар нысандар жұмысын жандандырады. Ақтау Жетібай, Ақтау Құрық, Ақтау Форт Шевченко бағытындағы блок бекеттер алынды. Мешіттер мен шіркеулер ашылды, бірақ бұл Бейнеу, Боранқұл, Шайыр, Сенек, Бостан, Құланды ауылдарына қатысты емес. Ақтау және Жаңаөзен қалаларындағы сауда ойын-сауық орталықтары сағат 10:00-ден 17:00 аралығында ашық болады. Ал кинотеатрлар мен балалар ойын алаңдарына және мұз айдындарына уақытша рұқсат жоқ. Кафелер жұмысын жасайды, ол жабық болсын, ашық болсын, жабық түрде болсын, или ашық түрде болсын, олар жұмысын бастайды, бірақ 30 орынға дейін болу керек бір мезгілде, сағат 10-нан 19:00-ге дейін. Ресторандарға әлі рұқсат жоқ. Парктерде орналасқан ашық ауада жұмыс істейтін балаларға арналған аттракциондар сағат 10:00-ден 21:00-ге аралығында жұмысын бастайды. Фитнес-залдардағы спорттық жаттығуларға ғимарат ішіндегі адам санын 30%-ға дейінге сыйымдылықпен қамти отырып, сағат 10:00-ден 21:00 аралығында жұмысын бастайды. Тойлар мен өзге де отбасылық жиындарға және мерекелерге, сонымен бірге садақаларға, оның ішінде қаза жағдайларын есептемегенде тыйым салынады.